Мәңгілік ел болашағы бір тұтас ел. Осындай атауымен Астанада Республикалық патриоттар форумы басталды. Форум жұмысына Қазақстанның барлық өңірлерінен 2000-нан астам делегат қатысуда. Олардың арасында өз мамандықтарының үздік өкілдері. Дәрігерлер, мұғалімдер, өнеркәсіп, жұмысшылары, ауыл шаруашылығы қызметкерлері, табысты кәсіпкерлер, ғалымдар, қоғам қайраткерлері, жеңімпаз спортшылар, талантты актерлер мен мәдениет қайраткерлері бар. Биылғы форум мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Мәңгілік ел жалпы ұлттық идеясына арналып отыр». Соның аясында «Жыл патриоты» атты байқаудың салтанатты қорытындысы шығарылмақ. Байқауда ерлік көрсеткен, сондай-ақ отанға деген сүйіспеншілігін, күнделікті еңбегімен, нақты істерімен дәлелдей білген қазақстандықтар 7 номинация бойынша марапатталады. Сөйтіп олардың есімі ел патриоттарының алтын тізіміне енгізіледі. Елбасымыздың, ел тұтқамыздың, еліңнің ұлы болсаң, еліңе жаның ашыса, азаматтық намысың болса, қазақтың жалғыз ұлттық мемлекетінің көркейіп нығаю жолында теріңді сығып жүріп қызмет ет, елдің де жердің де иесі өзің екеніңді ұмытпа дейді. Сондықтан да жастарды патриотизм рухында жоғары адамгершілікке, отанды қорғауға тәрбиелеу біздің тікелей міндетіміз.